Ана, сізді аңсап жүрмін. Сағындым, қатты сағындым. Ыстық алақаныңыз, мейірімді жүзіңіз, сынайда елжірей қарайтын көзқарасыңыз, балаша қуанатыныңыз, бәрі күні бүгінгідей көз алдымда. Бірақ өзіңіз көрінбейсіз. Адам өмірі сағыныштан тұрады деген тәмсіл дұрыс айтылған-ау. Шамасы, мен де көйлегім емес, көңілім тозған шақтарда өзіңізді аңсаймын. Басымды тізеңізге қойып жатсам ғой шіркін. Сіз отырсаңыз, шашымды тарам-тарам қып, саусақтарыңызбен тарап. Қандай ғажап, сізді сағынып кеттім. Есіме өзіңіздің замандас досыңыз қатера түсіп, бар шаруаны ысырып қойып, таксимен апаның үйіне бардым. Амандасып, құшақтасып, анамның иісі осы кісіде қалғандай құшырлана иіскеп, мауқымды бастым. Бұл кісіні көрмегелі де 10 шақты жыл болды. Анамның жылынан бері көрмеппін. Ұятын-ай, жылына бір рет көрісіп, амандасып кетсем болатын еді ғой. Апам бұрынғыдай емес, біраз қартайып, еңкіш тартып, абдыраңқырап, жүдеп қалыпты. Саулығыңыз қалай, апа? Өңіңіз біртүрлі, не жағдай? Сіз қайрат дедіңіз ғой. Кезінде ана тұрған креслода отырып, үйдің үлкен кішісін қабағыңызбен ықтырып отырушы едіңіз. Қартайған шағыңызда сізге не болған? Мен сізді осындай күйде көрем деп ойламаппын, апау. Анамның аяқ астынан бұл дүниеден озып кетуі де сізге оңай тиген жоқ. Білеміз, әйтсе де. Иә, тірі адам тірлігін жасайды ғой. Ұрпағымыздың бойына қандай дәнектік, осыларды тәрбиелеуде нені ескеріп, неден қалыс қалдық. Бойымыздағы бар асылды осыларға беріп, олардың ертеңіне сеніп, алаңсыз қарттыққа еніп отырсақ қой, деген ойлар мазаламай қояды ма? Соның бәрі ойлау түйсігі бар жанға салмақты жүк қой. Бәрін ойлаймын. Ой түбіне жеткізе ме? Оның үстіне басқа келген бақты кесірлі келін қырсықты бала қашырады деген ойлы сөз де тап менің алдымнан шыққандай. Иә, адамның басы Алланың добы деген. Өскенше өз баламызды бақтық, оларды бір-бір үйғып аяқтандырдық шалдың барында. Еншілерін бердік, шүкір, өз арбаларын өздері сүйреп, күндерін көруде, біреуден ілгері, біреуден кейін дегенде. Қолда қалғаны кішісі ғой, қамбар. Оның да естіген шығарсың, 2 ұл, 2 қызы бар. Үлкенді кішіміз бәріміз бірігіп шаруашылық ашып бердік. Басында тым жақсығып шаруасын дөңгелетіп, үйін жаңғыртып, машинасын алып, баласын оқытып, жақсы табыс тауып, аудандағы шаруасына мығым жігіттердің бірі болды. Қазір осы 2-3 жылға айналып барады, шаруаның да өзінің де күйі кетті. Білмеймін, өзінен бе, әлде семіздікті әйелі көтер алмады ма, үйдің берекесі кетті. Бақ кейде тауып, кейде ауып қонады. Ауып қонса есіртеді, тауып қонса есейтеді дегендей, бұл балдар сол есірді. Айтқанға құлақ аспады, өздерінен ақылды, өздерінен бай, кісі жоқтай, айналасын менсінбей, адамдықтарын аяқ асты етті. Кейіннен опық жеп, анда шапты, мында шапты, бақсы деді, көріп кел деді, көз тиді деді, әйтеуір істері де өздері де алға баса алмады. Айтудай-ақ айттық, шаршап та біттім, қызым. Баяғыда енелеріміз уайымсыз қарасуда ас болады дегенде таңырқайтын едік. Қазір сол жайшылықты аңсап отырмын. Ақ сүтімді сарқып ішкен қамбар осындай қатыгез болады деп ойламаппын. Енді мені осы шалымның қара шаңырағынан да шығарып жіберетін түрлері бар. Ешкімді тыңдамайды, Құдайдан қорықпайды, адамнан ығыспайды.
маған үйді босат дейтін шығарыпты. Солардың тілегін тілеп, батамды бергенім болмаса, менен не зиян көріп отырғанын. Қаладағы балдар шақырғанмен орнымнан қозғалмаймын деп, жүдеп жадап отырған түрім осы шырағым. Қайсыбірін айтайын деп кемсеңдеді апам. Келіннің сөзі кетпендей, баланың сөзі батпандай батып, қыран қартайса жағалтайға жаутаңдар болып, Алла тағала бүгін алсаң да жөнімен ал деп отырмын ғой. Апамды аяп кеттім. Осында келгенде анама деген сағыныш жетегінде келсем, кетерде бұл ұрпақтарымызға не боп барады деген сұрақ мазаны қашыруда. Сонда да апамның келініне кетерде мұқаңның мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып қақың бар жүгіруге деген өлең жолдарын оқып, ақылымды айтып, апамды ренжітпеулерін сұрадым. Көз алдым тұманданып кетті. Жайраңдап отыратын анам мен Қатер апам көз алдымда қатар тұрғандай. Ертеңін ойлап, қандай істіңде ақырын күтетін сабырлы адамдар еді. Қызым, саған айтам, келінім сен тыңда деп, бар білген, көрген, байқағандарын бізге үйретіп кетіп еді ғой. Иә, анам қонақжай, қол ашық, берекелі, дастарқанды болды. Кісі келмеген үй бола ма деп барын пісіріп, түсіріп, біреу келіп қалар деп дастарқан мәзірін дайындап отыратын. Төгіп берсең, Алла толтырып несібе береді. Маған бермесе, ертең саған береді. Әйелдің аты жинақы таза үйімен, жылы қабақ ақ пейілімен, дәмді әрі тез қайнаған шайымен шығады. Өзгеге қайнатқан самауыр өзіңе де қайта қайнайды. Еш уақытта бармын деп тасыма, жоқпын деп жасыма деп өсиеттеп отырушы еді екеуі. Сол айтылған ақылдар қайда кеткен? Ішім алай-дүлей. Апамды құшырлана бір иіскедім де үйден шықтым. Көптен көрмеген анамның жан досын көріп, анама деген сартап болған сағынышым аз кем басылғандай болды. Бірақ апамның келместің кемесіне асыққан лажсыз түрін ойлап, қазіргілер не деген қатыгез еді деп, тағы да іштей күбірлеп, басым ауған жаққа жүре беріппін. Көзім тағы да жасқа толы.